Юбилейный тур по городам Татарстана. Вчера мы были в Казани и сегодня здесь, в замечательном Мамадышском районе. И особенно хочу поблагодарить Спиридонова Степана Петровича за такой теплый прием, за такую поддержку. Замечательный коллектив «Акалпар», который нас сегодня встретил. У нас слезы на глазах, потому что в родном Татарстане, на нашей духовной родине, мы почувствовали такой теплый прием. Рахмет сизге! Объездил почти весь мир, Россию, во многих странах, а вот в родном Татарстане мы впервые выступаем, поэтому очень благодарна, что вы сегодня пришли и наше творчество оцените. Я пишу песни сама, и мне очень приятно, что сегодня здесь присутствует в этом городе, в этом зале автор слов наших песен, Мамадыш Кызы. Заслуженный работник Республики Татарстан, великолепный человек, журналист, писательница Назифа Каримова. Назифа, пожалуйста. И сегодня мы с хурметным мамадышлылар. Сау ла, мы с вами.
болып жиылғансыз бұлай көп келерсіз деп ойламағанда едім. Кімдір Азаттық радиосын тыңдаған кішілер менен Фуршы Жуан Таушымны танығандардыр енді әйбет. Мен солай тұрып еді, мен ғымырымның ярты елін Мәскеуде ұздырам, ярты елін Орташта, ауылда, Мамадыш райында ұздырам. Әлі көптен жүрген әнайлы, һәм бір түркім артистлар біздің Орташ клубында шығыш жасап кеттілер менің юбилейімді. Міне қазір адамның жұшында қайрия концерттары келесің мүлеге сешіп келмесің енді. Чүнки біз Найля білән неше ел қазір 25 жылға яқын ижат ішілер алып барамыз көп күне. Ол өзі композитор, ол өзі күйлеріне аза менің сөзлерім. Шулай деп біз бірге-бірге іштейбіз. Міне бүгін Шуршы залда, Шуршы бәхетті районда, Шуршы яратқан кішілер білән ұшырашу біздің үшін зор шаттық. Алға табыдан жырлар жырланыр, мен әлі сізге Ямағана шыққан «Юлдыз Яуа» деген кітабымнан шиғырларымны оқырмын. Қайырлы сағатта біз бұл турны башладық. Рахмет сізге бек зор, қайырлы сағатта. Назифа Каримова сіздері, біз ояндық. You're welcome.